Сіздерме қазақ елі атамекен. Аты жөнім Әбілән қызы Жайнагүл. Мен Монғолияның Баян өлгей аймағындағы Ковда университетінде тарих қоғамтану пәнінің ұстазы боламын. Монғолиядан Қазақстанға сәлем. Иржан Жұмабектің «Қазақ деген құдайдың қара өлең атты өлеңін» оқып берейін. Қазақ деген бір ел бар, білесің бе? Хақтан жеткен қалсын бір жыр есің де. Сенбейсің бе, білмеймін, сенесің бе? Жылайсың ба, білмеймін, күлесің бе? Күлетінің сенбейсің қажабына, жылайтының сенесің азабына, жету үшін жүректің жұмағына, шыдап берген жүйкенің тозағына. Ойланбай-ақ елі үшін отқа кірген, бабаларым күн заңын жатқа білген, қара жаяу жүргенде басқалары алтын сауыт киініп атқа мінген. Барса келмес оралған сапардан жүз, екі өмірді тең көрген қатардан біз, тәуелсіздік қазақтың алтын тәжі, мәңгіліктің жолында ат арбамыз. Даламызда шалқиды ар әуені, баламызда арманның қара кері, көкірегі үндескен табиғатпен, қазақ деген құдайдың қару леңі. Рахмет.